Қарақалпақ мемлекеттік қуыршақ театрында Кудрат Атажановтың инсценировкасы һәм сахналастыруындағы Сақып Жамал һәм Мақлуқ спектаклінің премьерасы болып өтті. Нәбидегі хабарымыз міне осы хақында. Көпшілік балажалардың сүйіп көретұғын мультфильм қаһармандары енді театр сахнасында. Қарақалпақ мемлекеттік қуыршақ театры жаматы тамаша көйлері үшін көптен күтілген Сақып Жамал һәм Мақлуқ спектаклін інәм етті. Спектакль сыртқы гозалықтан көре ішкі сұлулықты, яғни мейірманлық, садықлық, бір-біреуге деген құрмет сезімдерін бірінші орынға қояды. Ертек қаһарманы Сақып Жамал әкесіне мехрибан, сабырлы һәм хамені құрмет ететін қыз сипатында сәулеленген. Ол Мақлуқтың қалбін сезіп, оның қасында жақсы инсан екенлігін түсініп жетеді. Балаларды ертекілер дүниясына алып кіруде, сахнада образлар жаратуда художниктің тікелей міндеті бар. Әмде әзір бұл жерде алып кетіліп жатқан инновация дейміз, жаңалықтардың бірі бұл ертек қаһармандарының, мәселен шәйнек болсын, сағат болсын, солардың әрекетленуі. Демек, бұл жерде бір сыр бар. Енді тамаша көріп білмейтін сыр, демек актерлер роликте жүрді. Бұлда бір театрға алып кірілген жаңалық болмаса. Қуыршақ театрының тамаша көйлерінде кішкене жастағы балалар бол, орта жастағы балалар һәм жастылар бол. Үш тайпаға бөлінеді. Енді бұл спектакль сол орта жастағы һәм үлкен жастағы балаларға арналған. Себебі қорқыныш сахналар көп. Бұл енді қорқыныш деп айтамыз бұл жапатылмен тигарында. Бұл тамаша көйлерді кішкене жастағы тамаша көйлерді ертекілер дүниясына алып кіру. Ертекілер дүниясының өзі қорқыныштан ағады. Мақлуқ дегеніміздің өзі қорқынышты зат, бірақ оның әркім ертек болғанын әркім өзінше көз алдына келтіреді. Тамаша көйлер сондай зейін қойып көрді. Себебі актерлар жоғары дәрежеде ойнады. Себебі бұлар тамаша көйді ақиқи ертекілер дүниясына алып кіре алды. Және бір ұтыслы тәрепі сонда спектакльде арнаулы голограммалардан да пайдаланған һәм бұл спектакльдің көрушеңлігін, сондай-ақ тамаша көйлерде тартымлы болып қабылдану қызметін атқарған. Бүгінгі күнде хабарыңыз бар, балаларымызды бұрынғы қуыршақлар менен сендіріп болмайды. Бүгін заман менен тең жасап, заманауи технологиялары, техника менен бүгінгі күнде спектакліміз қойды. Азербайжан Республикасында барған уақытта бізге бір жақсы спектакль қойып берді. Бұның ішінде голограммадан пайдаланып, біз соны үйреніп, біз Қарақалпақ мемлекеттік қуыршақ театрына әкеліп қойдық. Біздер үшін үлкен қиыншылық тудырды. Біздер себебі бұл техниканы түсінбедік. Басында албыраушылық болды, бірақ актерларымыз, свет ұсталары, шырақ ұсталары өзінің шеберлікпен атқарып, бүгінгі күнде сол жақсы халықтың назарынан, театрлық проспекттер назарынан шықты деп ойлаймын. Режиссер Кудрат Атажанов басшылығында сахналастырылған бұл спектакль театр тарауында жаңа заманауи технологиялардың қаншелі дәрежеде қолдану мүмкіндігін көрсетуден тысқары, тарауда қаратылып отырған ітібардың нәтижесінде өзінде сәулелендірді десек біздіңше қате болмайды. Біздер алдын қуыршақ ойнатқанбыз, һәмде балаларды тек ширманың артында балалардың енді мына бүгінгі спектакльде өзіміз енді тек бұл бірінші спектакліміз емес, өзіміздің атқаратын. Енді айрықша һәммесінің өзінің айрықша бір орны бар, һәмме спектакльдің. Бірақ бүгінгі біздер роликте Сегуйде жүрдік. Бұнда өздеріміз жүріп, қапталымыздан күттай бір нәрсе түртіп кетсе, жығылып кетуіміз мүмкін. Немізде рөлде тұрады, анадан тегіс өтуде тұрады. Һәмде енді мен столды алып шығаман белдің алдына. Режиссеріміз Кудрат Атажановтың айтқандай азғантай мәшақаты бар, бірақ саған сенемен дегені үшін да соны атқараман деп өзіме ұмтылдым, алдыма мақсат қойдым. Тек мен емес, һәмме актер, актриса өзінің алдына мақсат қойды.